жолаушылар тасымалының сапасын арттырып, жүк тасымалының көлемін ұлғайту керек. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Сауат Мыңбаевқа осындай тапсырма берді. Сондай-ақ президент контейнерлік транзит пен отандық тауарлардың үлесін көбейту бойынша да міндеттер жүктеді. Ал Сауат Мыңбаев компанияның былтырғы жұмысын қорытындылап, темір жол сапасын дамыту бойынша ойларын жеткізді.